Қадырлы телекөрімін, біз әсем әннен кейін бағдарламамыз дәрмен қарай жалғастырамыз. Әлгінде айтып өткенімізді енді студиямызға қадырлы қонақтарымыз келіп жайғасты. Таныс болдыңыздар, сазгер Мамырғали Байыс және өз шәкірттерімен, яғни Шабыт квинтетімен. Студиямызға қош келдіңіздер. Арнайы созақ өмірінен... Қымбатты біздің қонақтар, және де әдемі арулар, аппақ киімін киіп, өздерінің бір топ екенін білдіріп тұр, солай ғой. Шабыт деп қойдыңыздар атын, кім қойды атауын? Жетекшісі? Мамырғалиға, өзіңіз қойдыңыз ғой. Керемет. Қандай жыл болды топтың құрылғанына? 5 жыл болды, негіз бұл шабыт деп қойғанда, біздің мектепте шабыт вокалды ән үйірмесі ашылған. Сол үйірменің аты шабыт, содан ары бұл топтың аты шабыт болып кетті. Яғни алғашқы сол үйірмеге қатысушы жастарымыз. Қазіргі таңда енді бұл шабыт квинтетінің осы уақыттағы аралықта қатысқан байқаулары, я болмаса өнер көрсеткен сахналарын сөз етейікші. Иә, осы 2012-2013 жылда бастап қойылды. Содан бері бір жылдай дайындық жасап, осындай ерекшелікті бір ерекше дүние жасайық деп, осы 5 түрлі дауыспен ән айтатын акапелный группа аштық, музыкасыз, яғни. Сөйтіп бір жыл дайындықтан кейін, әуелі осы Шымкент қаласында өтілген республикалық «Жұлдызға жол» деген байқауда көпшіліктің ықыласына бөленіп, бас жүлдені иеленді. Керемет, тамаша. Демек, топ құрылғаннан кейін бір жылға жуық ешқандай сахнаға шықпадыңыздар, өнер көрсетпедіңіздер, иә? Дайындықта. Толықтай дайындықты пісіріп алғаннан кейін бірінші байқауларың сол республикалық конкурс болып тұр ғой. Иә. Одан кейінгі байқаулар жөнінде айтсаңыз. Одан кейін соң артынша Астана қаласында халықаралық ақкөгершін байқауы болып өтті. Сол байқау бар, ол жерде де бас жүлдені алды. 12-13 мемлекетте кеп қатысты. Соның арасында бас жүлден тағы иеленді. Керемет. Енді бәлкім сол айтылып жатқан ақпараттардың дәлелі болсын. Әдемі ән шырқап береміз бе көрермендерімізге? Қандай ән орындаймыз? Туған ел ән айтқанда пендіре. Жақсылап, акапелный. Ал, тыңдайық. Микрофон жақыныстайық. Қандай көрген мөлдіреген желмен ойнап желбіреген аралап күндізіне жүрсем дағы таңшамай етшірегім елшірегім Again.
Керемет, тамаша, жанды дауыстағы осындай әдемі әнді өзгіміз ақ келмейді, сондай әдемі ән шырқап отырсыздар. Енді бұл, біз бағдарыма басталғаннан бері осы Созақ ауданы қатысты біршама ақпаратты айтып жатырмыз. Мәдениет саласының үздіктерін, қаншама әншілерді елдің алдында жүрген. Бұл сіздердің топтарыңыздың туған жерге тарту, яғни 90 жылдық мерейтойға деген сіздердің кішігірім құрметтеріңіз деп қабылдайық. Солай ғой. Енді байқап тұрмын, мектеп оқушылары сияқтысыздар. Қай сыныпта оқимыз? 11-ші, 10-ші, 9-ші сынып оқушыларымыз. Енді байқауға қатысып жатсыздар. Ешқандай кедергісін келтірмейді ма? Жоқ, кедергі келтірмейді. Мектеп мұғалімдер де бізге көп көмектеседі. Керісінше қолдайды, иә? Иә, қолдайды. Байқауға дайындық барысында сабақтарымызды реттеп, қосымша тапсырмалар беріп, бізге үнемі жігерлендіріп отырады мұғалімдеріміз. Жақынырақ танысайықшы, қай мектепте оқимыз? Созақ ауданы, Сызған елді мекені, Ғани Мұратбаев атындағы жалпы орта мектебінде оқимыз. Барша ұстаздарға, сендерге қолдау көрсетіп жатқан ата-аналарға алғыстарыңды жеткізгілерің келеді. Солай ғой? Ән арқылы жеткізіп жатсыңдар. Енді шолпан сұрайықшы, расында әлгінде айтып өткен туған жерге деген ерекше құрметтің белгісі ретіндегі орындалған әсемін расында көптің көңілінен шығары сөзсіз. Енді дәл осындай әндер репертуарда қаншалықты? Қанша ой, яғни? Қанша ән бар? Бұлардың өзінің репертуарында осы топ құрылғалы бері қыздардың қатары жыл сайын өзгеріп тұрады. Сондықтан осы оқыдың жеті ән шығарды. Оның төртеуі эстрада жанрында, үшеуі акапелны осында. Қыздардың жиі ауысуы құрамға, жалпы жұмысқа, шығармашылыққа кер әсерін тегізбей ме? Шамалы уақытты алады. Бір-екі ай қайттан жұмыс жасаймыз. Ол енді қанша дегенмен кішігірім ауыл жерде өсіп жатқан балдар, ауылдың жағдайы белгілі. Оның үстіне бұлардың бұл қыздардың барлығына бірдей өнерді әнді таңдар деп ешқандай айта алмаймыз. Бұның жартысы, яғни бесеуінің үшеуі ән таңдамауы мүмкін. Сосын өзінің мамандығына байланысты пәндеріне тереңдетіп ары қарай сабаққа кетіп қалады. Бірақ мектепте үйірмеге қатыса береді. Өздерінен сұрайық та, болашақта әнші боламыз ба, жоқ әлде басқа мамандық иесі болуды армандаймыз ба? Бізде әнші болғысы келетін қыздар да бар, және басқа мамандықта да бұны хобби ретінде ұстап жүргендер де бар. Қазіргі 5 қыздың ішінде 3 қыз өнерге барамыз. Кімдер олар? Мен және Маржан. Ақмаржан. Ақмаржан және Айғаным. Керемет. Қалғанымыз? Қалғанымыз басқа мамандықта. Мәселен, қандай мамандықты таңдап? Мысалы, бастауыш пән мұғалімі болуы мүмкін. Демек, шәкірт тәрбиелейтін ойыңыз бар, иә? Жоспарға дәл сондай керемет дүниені қойып жатсыз. Тамаша. Топтың тиімді тұстары туралы айтыңыздаршы. Жалпы, топта ән салу, топтық құрамда өнер көрсету сіздер үшін несімен тиімді? Жеке дауыста, жеке орындауға қарағанда. Топтың ерекшелігі 5 дауыста ән айтуымыз. Әр орындаушының өзінің партиясы бар бөлек, сонысымен әр дыбыстың үндестігі, жеке орындаушының қарағанда топпен жұмыс жасаған қиынырақ болғанымен, жақсы нәтиже берсе ол өте керемет үн шығады. Өздеріңіз тамашалағандай. Ақталады, иә? Тағы бұл топ бірлесіп айтуда мен негізі ауыл жер болғаннан кейін өзім вокал маманы болмағаннан кейін жай музыкантпын. Бұл үлкен қалалы жерде Алматы, Астана, осы Шымкент сияқты жерлерде таза вокал маман ерлері шәкірттер тәрбиелейміз. Олардың дауысы мына димаштардың дауысы сияқты керемет қатты шығып жаңа үлкен диапазонды дауысты әндерді орындап жатады. Бұлар онда үлкен диапазонды орындамаса да өздеріне ыңғайлы партиялар табып бірігіп бәрібір жақсы дүние жасап шығады да сол жағынан тиімдірі. Бұл сіздің жалпы жетекшілігіңіздегі бір ғана топ па, бұдан өзге қандай топтар бар? Жоқ әлде бар күшіңізді, еңбегіңізді осы топқа бөліп жатсыз ба? Жоқ, негізгі күшім осы шабыт үйірмесіне ғой.
үйірмесінде бұлар, мысалы, бесеу квинтет болса, тіреу болып та шыға береді, басқа қызды, балдар қыздар бар, дуэт болып шығады. Демек, сіз Шабыт атты үйірменің жетекшісіз, иә? Солай деп айту керек еді, Шабыт. Дәл осында топтың ғана жетекшісі екен деп ойлап отырмын. Жоқ, бұл бес қыз топ, осы бес бір топ болып шығып жүрді бұлар. Одан кейін бұдан бөлек тағы, қазір негізі өзім үйірмеге 3-4 класстан бастап қолданады, содан бастап жеке де айтып жүреді, одан кейін біріктіріп дуэт қылам, трио қылам, бірақ анау тек тірі дауыста жанды дауыспен орындауға алмаймын да. Енді Мамырғали мырза, болашағынан үлкен үміт күттіретін шәкірттеріңізге тоқталыңызшы. Расында болашақта бір үлкен белесті бағындырады деген секілді, бір өзіңіздің сеніп қарайтын бір топтарыңыз бар ма? Топ болғанда бұл қыздар енді топ болып ертең кетеді деп айта алмаймын ғой. Бұлар өйткені бөлек-бөлек кетеді ғой жан жаққа, әр оқу орнына. Сондықтан, бірақ енді осы жерде отырғанда осы мына Оразбай Шәкизатты, Айғанымды, Ақмаржанды болашақта жақсы әнші болады деп естимін. Өйткені бұлар да өздері сол өнерді вокалды таңдап болашақта енді Құдай қаласа алда осы жердегі саз колледжіне вокал несіне факультетіне түсеміз деп отыр. Бұлардың алдында да бітіріп кеткен қыздар бар. Жеңіс Күн деген ол вокал неде осы жерде бизнестің музыка факультетін бітірді, Құдай қаласа. Енді бұны сұрауым тектен тек емес, енді Шолпан әлгінде екеуміз айтып өткендей, сол жақтан шыққан әншілерді жек-жекке бөліп тізіп өттік. Расында елімізге еңбегі сіңген өнер майталмандары жетерлік, сол жақтан шыққан әрине. Енді бұл қаншалықты жастарға пайдасын тигізеді дәл осы дүние. Я болмаса, сол жақтан неліктен дәл осы әншілер шығып, елімізге белгілі бір қайраткерлердің қатарына? Қандай да бір құпиясы бар шығар бала тәрбиесінде дейсің ғой. Енді созаққа барсаң күйшімін деме дейді ғой. Созақ ауданы өзі былайша өнерге бай ел ғой, күйшілігі бар, әншілігі бар. Тек негізі ән жағының өзінің арғанда қаншама топтар шығар. Мынау Сәкенің бар, біздің Жұбаныш бар, Кенжебек бар. Негізі созақ ауданы өнерге бай ел, сондықтан бір шетінен сосын өнерге деген құрметтері жоғары деп ойлаймын. Өнерді құрметтейді, оны биік ұстайды, сондықтан ол елдің жақсы өнерлері шығып жатыр. Қолдаушылар көп. Халықтың ықыласы ерекше болғаннан кейін өнер иелері барынша тырысып бағады. Әлгінде айттық, үш қыз осы өнер жолын таңдайды деп. Үшеуіңіз трио болып, Шабыт триосын қалыптастыру ойда жоқ па? Жоспарда бар. Бірақ енді бұдан ары қарай оқу орнын жалғастырғымыз да керек, жоғарғы консерваторияны бітіріп, алда уақытта көреміз. Үлкен сахналардан Шабыт триосын көріп жатсақ, демек таң қалмаймыз, иә? Енді ата-ана үшін баланың барлығы бірдей, ешқайсын бөліп жаруға болмайды. Шабыт үйірмесіндегі сіздің тәрбиелеп жатқан шәкірттеріңіздің барлығы сіз үшін ыстық. Әрқайсы өзінің жүлде орын толықтырып жатқаннан кейін еңбектің еленіп жатқанын да аңғаруға болады. Халықтың ерекше мейірімін, махаббатын, дәл осы өнерге деген құрметін аңғаруға болады. Енді дәл осы Шабыт секілді қаншама, Шабыт триосындағы қыздар секілді қаншама жастар бар шығар Созақ өңірінде. Дәл сол үйірмеге барып, қатыссақ дейтін ниет білдіріп жатса. Әрине, қабылдаймын. Ол біздің ауданның өзіне біздің мектепте оқымайтын, басқа мектепте басқа ауылдардың ата-аналары хабарласып, жатады, сіздің осы мектептеріңізге бір екі айға оқытсақ, осы сіздердің қыздарыңызбен, балдарыңызбен қосылып дайындалса деп. Ол оқымаса да кеп, арасында кеп, аптасына бір рет сабақ алып кетіп жатқан оқушылар бар, басқа мектептен келіп. Демек, қолқа салса қабылдайсыз. Қабылдаймын. Енді алдағы жоспармен бөлісейікші. Қандай байқауларға, нендей шараларға өнер көрсетуге дайындық үстіндеміз? Яғни алдағы жоспарымыз қандай? Осыған бір тоқталайықшы. Алда бұл негізі Шабыт вокалды ән үйірмесінің жылдық жоспарында қаралады. Осы жыл бойында қандай да бір байқаулар болсын, болмаса біздің ауданның тарапынан болған осындай концерт нелер болса, міндетті түрде қалмай қатысамыз. Биылдың өзінде біз осы 2018 жылдың өзінде бір 6-7 байқауға қатысып, бәрінен бас жүлде келді. Сосын топ болып та болады, жеке болып та. Шәкизат өзі жеке қатысып бас жүлде алды. Күні кеше күні ғана осы жерде өткен Нұрәлем халықаралық байқауында Құрманбек Ақмаржан бас жүлде алды әнінен. Осындай шақыртулар жан жақтан байқауларға келіп қалғанда міндетті түрде қалдырмай қатысамыз. Енді Нұрсұлтан, біз әдетте қонақтарымыз келген кезде міндетті түрде таңғы тілек сұрайтынымыз бар. Енді дәл осында өнерпаздар келгеннен кейін таңғы тілектің орнына бір шумақ әнмен түйіндейік сұхбатымызды. Ән орындаймыз ба? Қандай ән орындаймыз? Абай Құнанбаевтың «Желсізсің» жарығы әнін орындап берейік. Тыңдайық. Mm-hmm.
Рахметімізді айтамыз. Дәл осындай арнайы созақ өңірінен біздің тікелей эфирдегі бағдарламамызға келіп, көрермендерге осындай әсем ән тарту етіп жатқандарыңызға. Енді бізге берілген уақыты осымен өз мәресіне жетіпті, таяпты. Сіздерге үлкен алғыс білдіреміз, шығармашылық табыс тілейміз, алда бағындырар биіктеріңіз көп болсын дейміз. Қадірлі телекөрмен, біздің қонақжай студиямызда қонақта болған Созақ өңірінің сазгері Мамырғали Байыс өзінің шәкірттерімен шабыт квинтетімен. Біз енді бағдарламамыздармен қарай әсем әнмен түйіндейтін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар дейміз.